Assalomu alaykum qimmatli ko'rurmen, efirde el qami xabari. Bugun biz Ko'ksuv avdonina keldik. Osa avdonga qatisda Besqaynar avlinda turmiz. Hozir endi osa eldi mekenning tinistirishligimen tanisib, qandayda bir problema bar meken, onu da anıqtab surab ko'ramiz. Biz bilan birge bo'lingizlar. Есім Еркебұлан бола Жетісу арнасынан ел қамы деген бағдарлама біз қаған. Сол сіздердің ауылдарыңызға келіп, қазір осы қарап танысып, тыныс-тіршілігін көріп отырмыз. Көрсеңдер онда бірінші сөз бері қара. Ана мен водокашкіні сүрін көрдің бе? Иә. Незаконды антенна тұр. Оны кім орнатты? Енді орнатқан телекомның несі, мына водоканалдың несі, бүкіл ауыл сүріп жатыр. Ананың бәрі радиациядан ұрады. Бір антенна, екі пушка тұр. Бір пушкан 300 метр көлге ұрады. Радиациядан бүкіл ауыл сүріп жатыр мынаны. Міне, әкімге де айттық, бәрін айттық мына ол ақпар. Ол кісілер не дейді бұл мәселеде? Не дейді, шешеміз деген болды ғой, әлі ешкім шешкен жоқ қой. Қашаннан бері айтып келесіздер? Бір жыл болды ғой уже. Бірақ әлі шешеміз деп келеді, иә? Әлі шешеміз деп келеді ғой. Бұл сөз шындығы дегенде, бұның өзінің кәдімгі вышкасы болу керек қой, әдейі ауылдан ауыл болу, алыс болу керек бұл. Бұл вообще радиационный зат. Міне, бүкіл судың үстіне қойып отырмын. Проблема деген сол, в первую очередь. Бүкіл ауыл сүріп жатыр, бала шаға сүріп жатыр, жетіп жатыр ғой проблема деген. Ауылда мәселе жаңа бастадым ғой, көшенің ямысы басталды, тесіліп кетті. Ол аудан әкімі айтқан болса, асфальт саламыз деген, салынса жақсы болып көрсетеді. Сосын ауылға ауыз су салынған, одан 10 жылдай уақыт өтіп кетті. Ана көшеде, мына көшеде ауыз су аяғынан жетпей қалған. Толық аяқталмай қалды. Толық аяқталмай қалған. Оны аудан әкімі айтқан біз, 3 жыл болды айтып отқаныма. Мен ауылдың ақсақал алқасымын. Ол да жасалынып отқан жоқ. Сосын мына асфальтты шапқылап салғыздық. Осы көшеде свет 12-ден жанады. Ана екі көшеде свет жоқ. Енді жаңа ауыл әкіміміз жолықтық. Оған кішкене қатты сөз айттық. Қашан жасайын дейді оны? Енді документация дайындай бастадық. Ол документация дайындық. Ол өткен жылы сметасын өткізіп қойған аудан әкімі. Сол мәселені су шешілетін емес, ауыз су. Сосын біздің мына жақта полямыз күзде шабындық келген кезде даже емші жылғышымыз өте алмайды, батпақ. Сондай әңгіме. Мына көше қазір бізде басты көше, мектепке баратын жол. Тротуар салудың мәселесін көтерген бедіңіздер? Оны осында апай болған, ол кісі қозғаған, аудан әкімі айтқан. Ана школ мына жақта, ана жақта келген безопасный жол болсын, пешеходный, сондай салынсын деген оны аудан әкімінде айтылған орда. Ол кісілер не деді? Қашанға? Енді мына жол жасаймыз, сол кезде оны қосамыз деген. Сосын мына объездная, мына жол келді, ана объездная онымен жол салынған жоқ. Ол да не, талай мұғалім шеттен келеді машинамен. Оны енді сметаға қосылмайды, біз мынаны только қозғадық дейді, сол әңгіме сонымен қалды. Бесқайнар ауылының жаңадан бой көтерген ғимараты, яғни мектебі, қазір ауылдың барлық балалары осы жерден біліммен сусындайды. Олай болса жаңадан салынған мектептің құрылысымен, жалпы ішімен танысып көріп қайтайық. Жетісу арнасынан келіп едік, мектеп директорына қалай жолықсақ болады? Ауылды аралап танысып жүрміз. Енді ауылдағы ең бір жақсы ғимараттың бірі мектеп қой. Иә. Мектептің ішін аралап көруге рұқсат па? Рұқсат әрине. Аха, өзіңізбен бірге жүріп танысып шықсаңыз. Олар мына жерде шағын орталық жұмыс жасап тұр. Мына балалармен енді. Қазір енді мектеп каникулда, иә? Каникулда, бірақ каникул уақытында да жоспарланған жұмыстар өз жоспарлы түрде өткізілді. Қазір енді мына жақта бізде спорт кабинет, бірақ ақ кабинетімен бірге бірлесіп салынған.
Неге булай жоспарланды? Энди ол смета боюнча калай жоспарланды, өкмөттөн калай бекитилип келди бизге солай. İnternet жаңы ошол жерде гана жатып бизде, э? Интернет я биринчи кабатта да, экинчи кабатта да өстүп каптар орнотулган. Bilim bölümü tarafından Telekom arkalı bizge 60 jiyelik berilgen. Mına kompüterde kosup körsöngüzder bar. Bırak her kabinetke taratılmagan bul internet. Mınayakta okuusunun mengerüşüsü direktörün kabinetinde jäne mında 3 kompüter gana kosulup tur. Bırak bizge bugünkü taŋda her kabinetke 14 takta berilgen bolatın. O taktalar internetpen jumuş jasasa äriñe bizge мугалимдерге де окуучуларга да анын мүмкүнчүлүгү өтө жогору болот эле. Оган бүгүнкү таңда ар сыныпка интернет жүргүзүлгөн жок. Интернет бармай тур. Энди кашан дактыр реттеп жасап беребиз деп. Билмейм, сурансын берип отурмуз. Бул энди мектепте салганда бизге өткүзүп берген кездеги сол жоспардын ичинде болгон, азырге орундалмай тур. Ауылдың медициналық пунктіне келдік. Олай болса, осы жердегі де кіріп, ішімен танысып көріп қайтайық. Кіретін есігі қай жерде екен? Кіруге болмайды деп жауап қойыпты мына. Жабық тұр ғой. Кіретін есік дәл осы жерде. Айналып тағы да бір көріп шығайық, қазір мүмкін басқа жақтан кіретін шығар. Мына жерде есік жабық тұр. Басқа жағында есік жоқ, бірақ кіретін есік бар екен, бірақ оның өзі жабық тұр. Қазір аяқ астынан ауылда бір азаматқа көмек керек болса, осы жерге келетін болса, медициналық қызметкерлер таппай қала ма сонда әлде жерге қазір шұғыл шығып кетті мекен. Енді олардың барлығын да сұрап алып көреміз. Медициналық пункттің азаматтары қайда екен қазір білмейсіз ба? Білмедім. Негізі олар ашық бола ма күнде? Иә, ашық болады. Әрдайым жабық тұра ма? Жоқ, ашық болады. Жаңа кіріп келсе есіктің бәрі жабық тұрды. Кішкене кіре алмады. Әбетке кеткен шығар. 12 болды ғой. Бұл сұлақты бірден бастап емес пе? Ерте шығып кетті ме сіздер? Солай шығар, білмедім. Бүгін көрдіңіз ба негізі? Иә, көрдім, қазір ашық тұрған негізі. А, жақсы қазір көрдім. Ауылдың ішін қазір аралап көріп жүрміз. Негізгі басты көшесінде жарықтар орналасқанымен өзге көшелерден қазір біз жарық шамдарының ешқайсысын байқамай келе жатырмыз. Енді мүмкін алдағы уақытта оның барлығы жасалар шығар. Қазір енді неге бұл мәселе шешілмей жатыр, оны таңдап көреміз. Одан кейін ауылдың бір азаматшасы бізге өтініш білдіріп, өзінің үйін мәселесінде айтып отыр. Қазір енді оны да көріп, кіріп, танысып шығайық. Одан кейін ол мәселеге қатысты ауыл әкімімен одан кейін мүмкіндік болып жатса аудан әкімімен де тілдесуге тырысамыз. Контора. А это была контора, да? Да, бывшая контора. Ужимская была раньше. Ага. Мы как сторожами были. Ага. Смотрели гараж, смотрели, пока на пенсию не вышли. Но потом жилья не было, мы вот здесь заселились, все смотреть не разобрали. Теперь он инсультник, уже 9-й год. Вот. Просим приватизацию, не дают. Обращалась я, когда вперед там Аким же был у нас, обращалась я, мы поможем вам. И землю добьемся, 12 гектар у нас земля там у Карабасова. 12 гектар. Добьемся, все, сам, поможем, поможем. Потом другой сменился, выбрали это, Акима. И вот никак не могу его бросить. Вот сегодня вот пошла там, думаю, хоть подколымить немножко.
там побили, там это попросили, подружка. Вот, заходите, посмотрите, как мы живем. Все впритык. Не можем ничего не поставить, ни огорода. Колонку вот поставили, 2 года как поставили. Ходили в гараж туда с тачками, туда с соседям ходили. Вот. Поставили, откачали вот колонку. Теперь хорошая вода есть, да? Да, хорошая, холодная вода. Теперь вот дом, вот контору никак я не могу выбить. Вот, вот приватизация. Ну, сколько лет вы здесь живете? 20 лет живем здесь. 20. Да. Он как инсульт заработал, а то работал хорошо он. Потом уже распался, все. И вот мы сидим и никак не можем дом. Нету. Biz hazır Beskaynar ауылын аралап көріп, танысып шықтық. Ауылдың тыныс-тіршілігінде көрдік. Енді ауылдың негізгі орталығы Зылиха Тамшыбаева ауылында орналасқан. Әкімшілік барлығы осы жерде. Қазір енді ауыл әкіммен жолығып, негізгі мәселелер қалай болып жатыр, қалай шешіліп жатыр, қашан шешіледі, оны да анықтап сұрап біліп көрейік. Бәрі жабық тұр. Ешкім жоқ, бас мамандардың кабинеттерінде. Мына жақтарды аралап көрейік қазір. Бұл жақта жоқ па, ауыл әкімі? Қазір жұмыста. Менде жүрген бағалы, мәшинесі тұр дейді. Бәрі көлігі тұр дейді. Сіздер ветеринар пункт. Жетісу арнасынан ел қамы деген бағдарлама есімде Еркебұлан болады. Сол ауылдарды аралап көріп танысып жүрміз. Ауыл әкімі сіз боласыз, иә? Округ. Иә. Қазір енді сізбен бірге Бесқайнар ауылына барып қайтсақ, уақытыңыз бола ма? Жақсы. Сол жақтан бастап өзіңіз айтып өтсеңіз. Жақсы. Сол жаққа түсейік онда. Жақсы. Жүріңіздер. Жағын білмеймін енді кімге сөйлескенін, кімге барғанын. Бұл кісіңіз мен қазір иесі тұр. Иә, қандай екен, бірге сөйлесейік. Әкімдер бұл жаққа келмейді, бізге жоламайды дейді. Қазір бұнікі өзі үйдегі тәтеміз, ағамыздың инсульт алған. Вот ваша Аким сельский. Ну вот новенького у вас выбирали, да? Да. Ну вот, а почему вы не приезжаете сюда, не посмотрите, как живем? Я вот, он инсультник, я не могу броситься, он бывает, у него голова не работает, вот, и не могу бросить, он спотыкается, падает, потом я не могу его поднять, кое-как поднимаю его, вот. Вот, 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 контора у нас, вот. Когда новенький был у нас, это не новенький, а вперед, это Аким, я обращалась, сказали, поможем. И приватизацию сделаем, и землю выбьем. У Карабаса у нас 12 гектаров земли. Мы не можем выбить ее. Бұл мәселеге байланысты негізі қалай шешуге болады? Енді мүмкіндік бар ма? Бұл кісі мүмкіндік әрине бар ғой. Жоқ деп айтуға болмайды. Өйткені бұл кісімен танысып тұрғаныма қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мен осы уақытқа дейін әр ауылда, біздің еңбекші ауылдық округінде, осы Бесқайнар, Зылиха Тамшыбаева ауылы, одан кейін Қаратал ауылы, одан кейін Кеңарал, 4 ауыл. Еңбекші ауылдық округі. Бұл кісі енді әр ауылда жиналыс өткізіп тұрамын. Ауылдық адамдармен қандай мәселе болса да сол жиналыста көтеріледі. Бұл кісінің енді мәселесін мен бірінші рет естіп тұрмын. Бұл кісі маған келу керек, қандай құжаты бар, қай кезден бастап тұрады. Сол бірінші архивтен, архивке барып, архивтен көтерту керек, бұл үйдің документін, қанша сотый, қанша квадрат метр екен. Содан кейін ары қарай біз архитектураға, ЖКХ-ға ары қарай жасап беріп. Бесқайнар ауылының кіреберісіне басты көшесінде жарық шамдар орнатылған. Одан кейін азаматтар айтады, мына басқа көшелерге де шамдар орнатылса дейді. Ол мәселе жалпы қалай болып жатыр қазір? Қиял көшесінде міне орталық көшесінде жарық шамдары бар. Мына Жетісу көшесінде жарық шам жоқ.
Өйткен жарық шамдар орнату енді биылға біз үлгермей қалдық. Өйткені бұл Жетісу көшесінің госакты жасау керек. Әр нәрсеге жасау үшін бірінші госакты жасалады. Енді адам болса да жұмысқа кіру үшін қалтасында удостоверение болу керек қой. Сол сияқты госакты жасап міне документі бүгін ғана шықты госакт. Көрсетейін көрем десеңіз. Сондықтан госактын жасалып келесі жылға жарық шамы болады. Толық айта аламын. Басты көшедегі шамдарға байланысты да азаматтар шағымын айтып жатыр. Яғни бір шам жанса, екі үш шам жанбайды. Бір шам жанса, екі үш шам жанбайды. Ауыл әкіміне бірнеше рет өтініш айтып едік деді. Сізге қанша рет келді? Енді ол басында болған оны өтірік айтпай қояйын, болған өйткені жаңағы жарық шамды обслуживать ететін отып алған өздерінің ипалары бар. Сол кезде біз шақырған кезде ол кісілер үлгермей жарық осы Бесқайнарда ғана емес қой округ. Оларда жұмыстар көп болғандықтан үлгермей келіп, кешігіп келіп жасаған бар. Қазір толыққанды жанып тұр. Одан кейін ауыл тұрғындарының тағы бір көтеріп отырған мәселесі ол байланыс мәселесі, интернет желісінің нашарлығын айтып жатыр. Бір күн істесе, екі үш күн істемейді, қайтадан біз бәріне хабарласамыз, содан кейін барып қосылады дейді. Ол жағы қазір қалай қарастырып жатсыздар? Енді осыдан 20 күн бұрын осы башняның төбесінде тұр ғой, көріп тұрсыз ба? Иә. Осы интернет жүйесін башняның үстіне қойған. Ол қаншалықты заңды тұр қазір бізде? Енді представители келді, атак өзінің қойған бұл фирма Жамбыл облысында екен. Представители осы жерге келді. Кім? Тоже Еркебұлан қойдымады. Еркебұлан, ұмытпасам. Сол келді, осы бір айдың көлемінде шешіп береміз деп, бізге не халықпен кездесіп, жиналысып өтті. Осы, дәл осы интернет связ жөнінде. Мектепте жиналдық, актовый залда. Сол кезде үлкен жиналыс болды. Сол кезде бір ай көлемінде шешіп береміз толыққанды деп кетті. Енді қазір содан бері қанша уақыт өтті? Енді одан бері 20 күн өтті. Енді 10 күн қалып, 10 күнде олар әлі келмей көрінбейді ғой. Түсінбедім. Сіздер жасап жатқан жұмыс көрінбейді ғой деймін де? Олай деп бір жерге қазір несін орнатып жатыр ма? Орнатып жатқан жоқ. Біздің ұсынысымыз бұл башнядан алып, бұл қойған интернеттен мешіттің территориясына қойса деп ойлап тұрмыз. Мешіттің территориясына қойса, сол дұрыс бола ма деп ойлаймын. Сол келіп кеткеннен кейін одан кейін хабарласпадыңыздар ма? Одан кейін хабарласпадық, өзі хабарын беремін. Бастықпен жаңағы қалай қай жерге қою керек екенін, қаншалықты биіктікте тұру керек екенін хабардар етіп айтамын деген. Мектепке келетін балаларға арналған не жоқ дейді, тротуар жоқ. Сол мәселе реттеп шешіп берсе, өйткені ауылдың арғы басынан бері қарай жеткенше көлік қатты жүретті, бұл жақта көбінесе сондай оқиғалар келіп жатыр дейді. Көліктің енді көліктің қозғалысының ограничениелері бар бізде. Бірақ енді мына тротуар бойынша бізге өтініштер түскен. Біз қазіргі уақытта осы Бесқайнар ауылының орталық көшесіне мына тротуар бойынша проектный сметалық документация жасайын деп жатырмыз, жасап та жатырмыз. Болашақта тротуар сатып береміз. Ол қашан негізі жоспарланды? 24-ші жылға. Келер жылға, иә. Одан кейінгі бір мәселе, бұл ауылда негізі 150 түтінді ауыл деді. Ауылдың азаматтары соның 60-тан асамы қазір ауыз сумен қамтылмай отыр, олар өздері үйден жерден шығарып отыр. Өйткені орталықтан қосыла алмайды, қосылғанның өзінде оларға су көтерілмейді дейді. Жоқ, бізде енді су құбырлары ескірген деді. Жоқ, 10 жылдан асты деді, барлығын жасап бізге ауылға тартылғанда. Бұл су құбырлары ескі емес, бұл су құбырлары 2006-2007 жылғылар салынған. Егер мысалы мектептің өзінде орталықтанған су құбырымен су пайдаланып отыр, мына башнясы тұр. Егер жаңағыдай суы жоқ азаматтар болса, техуслуга өтініш жазып, біздің су құбырына өтініш берсе, біз техуслуганы беріп, подключениеге рұқсат береміз. Ондай проблема жоқ. Қосылған үйлердің өздеріне су бармай тұр дейді, өйткені судың несі қысым жетпейді деді. Жоқ, бұл кейде ондай моменттер болып қалады бір. Насостың клетчаткасы кетіп қалады, или ана тоқтың несі кетіп ауысып кетеді. Фазасы ауысып кетеді.
сол кезде насостын етпейді. Абылай насосты егер түзетіп қойсақ, істеп тұрады. Жақында ғана насосты жасап қойды. Ондай жағдайлар болды. Бірақ қазіргі таңда орталықтан сумен қамтамасыз етіп, мектептің екінші қабатында су шықты. Мысалы. Одан кейін бағана біз мектептің ішінде аралап көрдік. Негізі бұл мектепке интернет тартылған деді. Тек ол интернет ұшақ компьютерге қосылған деді. Яғни директордың кабинетіндегі тұрған компьютерлердің үшеуіне ғана қосылған. Ал не бойынша, негізі жоба бойынша, жасалған бойынша барлық әрбір кабинетте интернет тартылып, жаңағы өздерінің тақталар бар ғой, жаңадан салынғаннан кейін. Енді оны заманауи жоба интернетте жоқ, олар жоқ дейді. Негізі жоба бойынша оның бәрі құжатта тұр. Ондай мүмкін емес. Біз интернетпен оптоволоконмен кіргіздік. Енді ішінде олар вайфаймен мектептің ішінде өздері таратады. Үш жеріне портына кіргізіп бердік. Ондай ештеңе неміз жоқ. Интернетті ана неден балтықпай ауылынан бері тартып оптоволоконмен кіргізіп бердік. Басқа кабинеттерде интернет жоқ дейді. Сол тек қана мектеп. Именно оқитын ана информационный кабинет бар ғой. Олар да бар. Ал енді тағы жоқ деп айтсам, мен қосымша білім бөлімімен анықтап беремін. Енді ол технический моменттер ша. Самый главный біз мектепке интернетті кіргіздік. Енді әрбір ауылда өздеріңіз білесіздер, балалар ойнайтын алаңқай болады, воркаут деген сияқты дүниелер болады, бірақ мына ауылдан ол дүниелерді көре алмадық. Негізі ол жоспарға кіргізіп пе еді. Енді мысалға біз биыл өзі екі ауылға осындай детский площадка, жаңағы воркаут балалар алаңын жасап бердік. Ол мына Жарлыөзек ауылы, одан кейін Мәуленбай ауылы. Енді алдағы уақытта бар, бұл еңбекші округі тыс қалып жатқан жоқ. Еңбекші округінің мына орталығы Зылиха Тамшыбай ауылында бар, Қаратал ауылында бар. Енді мына мектептің жанында да салдық қой, көрдіңіз ғой. Балаларды қазір ограничение жасап жатқан жоқпыз. Бәрі мектептің балалары кіріп ойнап пайдаланып жүр. Енді ауыл әкімі болашақта жаңағы өзі жерін, алаңын таңдап, сметасын жасап ұсынысып жатса, біз ауданнан қолдау табылады деп ойлаймын. Оған ешқандай не жоқ. Қазіргі таңда шыны керек ауылды жерлерде орталық жерден жерде табу қиын бар ғой. Бірдеңе салайын. Питно дейді ғой. Өте қиын қазір бар ғой. Мектеп салсақ та, балабақша салсақ та, детский площадка салсақ та, жердің бәрі сайын тиіш. Бізде егер тапса, пожалуйста, қола. Ары кетсе енді қазір примерно бір 30 миллионға дейін шығып жатыр ғой, детский площадка варткаутменші. Қазір мысалы Жамбыл ауылында, Жетжал ауылында жасап жатырмыз енді. Жылдың аяғына дейін аяқталады. Мінекей қымбатты көрермен, Көксу ауданына қарасты Бесқайнар ауылын араладық, көрдік, мәселелерін де естідік. Барлығын негізгі жауапты азаматтарға да жеткіздік. Дегенмен де көптеген проблемалар биылғы жылы шешім таппайтынын да айтты. Десе де бұл мәселенің барлығы, яғни жол, жарық, одан кейін азаматтардың көтерген жаңағы өздерінің үй мәселесі де ел қамының назарында болады. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.